мен кастингке шақырған кезде барам дедім. Сөйттім да менде қол тимей қалды. Өйткені мен жібермей қалды режиссер. Театрда өздеріңіз білесіздер, қатал режим. Біз дайындалып жатқанбыз премьераға. Чеховтың шағаласына, Чайкаға дайындалып жатқанбыз. Сол репетициядан мүлдем шыға алмай кеттім. Кел дейді, осындай уақытта айтады, мен ана жақпен етем, режиссер жібермейді. Сонымен кастинг маған театрға келіп, театрдан видео проба жасап, сол жерден костюмнан алып, костюм киіп, Абайға ұқсайтындай тақия киіп, сол жерден видео проба жасап жібергенбіз. Сол каналға да өткен екен, режиссерға да ұнапты. Солай кастингтен өткен. Өйткені бұл ойдан шығарылған кейіпкер емес. Бұл қазақтың Абайы. Бұл адамзаттың данасы, асылы. Енді жігітке жеті өнерде аз деп қазақ айтады ғой. Бірақ бұл кісінің бойында жеті өнер емес. Одан да көп. Бұл кісі сері де, ақын да. Бұл кісі дана. Бұл кісі әнші. Бұл кісі жаңағы композитор. Барлығы бар да бұл кісі. Ондай кісіні сонда үшін әрине үлкен қорқыныш болды. Үлкен қорқыныш. Әлде қорқыныш үстінде мен негізі. Жарыққа шықпайынша, көрмейінше әлде үлкен қорқыныш үстінде. Жақсы шықса екен деген ойдамын. Армандадым, армандадым. Неге армандамасқа? Өйткені ондай дананы, ондай ақынды сомдау, ондай ұлы адамды сомдау, ол жалпы актер үшін өзінің ішкі жан дүниесінің өсуіне, өзінің актерлық жағынан өсуіне үлкен көмек болады. Өйткені оны ойнағаннан кейін, ондай рөлді ойнағаннан кейін сіздің басқаша бір майдалануға хақыңыз жоқ та, актердің хақы жоқ та. Сондықтан да ол соның ішіне кіріп көреді. Сол Абайдың сол кездегі бір қынжылысын, сол кездегі бір халқына деген ренішін, әкесіне деген ренішін, соның бәрі оның біздің ішімізде болады да. Сондықтан да ондай сәл де болсын кішкентай бір пайызы біздің ішімізде қалады. Сондықтан ондай рөлді сомдау әр актерға көмек, үлкен биікке ұмтылу. Маған әрине армандадық. Әлі де армандаймын көптеген рөлдерді сомдауға. Абай сияқты, тағы да тұлғаларды сомдауға. Абай мәңгі жасасын. Абайдың ғалымның аты ешқашан өлмейді дейді ғой. Хат өлмейді дейді ғой. Сондықтан да Абай есімі болашаққа мәңгі өлмес дейді. Абай есімін қалдыратын сериал болып шығуына тілектеспін.